Ақштың Техас штатындағы оқу шаттығы кезінде де әскери тігіш апатқа ұшырап, борттағы барлық экипаж мүшелері, яғни 4 кісі қаза тапты. Оның неліктен құлағаны әзірге белгісіз, қазір тергеу жүріп жатыр. Сондай-ақ оңтүстік Корея елінде де Американың әскери тігіш апатқа ұшырап, 2 ұшқыш көз жұмды. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, оқиға Канвон провинциясындағы Вонжу қаласының маңында болған. Жерге өте жақын биіктікте ұша алатын оңтүстік Кореядағы ақш әуе базасының бұл тігұшағы жаттығу кезінде құлаған. Оқиға орнына жеткен жергілікті полиция мен құтқару қызметінің мәлімдеуінше жер бауырлап ұшқан әуе техникасы электр сымын іліп кетті. Сонымен қатар Пәкістанның Пенджаб провинциясындағы оқу жаттығу барысында әскери әуе күштерінің атқыш ұшағы құлап, ұшқыш әйел жан тапсырды. Ал тәжірибеден өтіп жүрген екінші ұшқыш парашютпен секіріп үлгерген.